Сәлем, сіздермен бірге Review News. Ассалам алейкум, құрметті көрермен. Шоу-бизнеске шолу жасап, отандық және шетелдік әртістердің соңғы жаңалықтарын тамашалауға дайынсыздар ма? Әрине, оның барлығын студиямыздың жұлдызды қонағымен бірге назарға аламыз. Я, олай болса мен күшті қыз Анара Батырхан және мен күшті әріптесім менің Нұрсұлтан Ешан бастаймыз. Қайрат Нұртас алаяқтардың құрбаны атанды. Димаш Құдайбергенге іздеу салынады. Әнші кезекті бейнебаянымен көпті қызықтырып қойды. Студияда қонақта дизайнер, 91 тобының стилисті Бота Бақчан. Дәл қазір менің жанымда студиямыздың қонағы жұлдызды стилист, танымал дизайнер, 91-дық жігіттердің әсем көрінуіне толықтай жауапты жан Бота Бақчан, яғни Бибота. Қош келдіңіз. Сәлем бәріне. Қалыңыз қалай? Жақсы, керемет. Көңілге қалай? Күшті. Әдетте кадр сыртында жүретінсіз. Бүгін бағдарламамыздың басты қонағысыз. Қобалжу бар ма? Жоқ. Дәл қазір сұхбат алдында біз көңілгейді көтеру үшін ойын ойнасақ деген ниетім бар. Қалай қарайсыз? Иә. Шығармашылығыңызға байланысты қазір сұрақтар қоямын, ал сіз қысқа нұсқа жауап бересіз. Сіз дизайнер ретінде қатысқан Open Way конкурсы қашан ұйымдастырылды? 2013 жылы. Қаншасыншы? 13 жылы. 13 жылы. Өте дұрыс. Ең алғаш, 91-ның қай бейнебаянына образ әзірледіңіз? Қайтадан. Алғаш, кәсіби түрде әзірлеген топтамаңыз қай тақырыпта? Глэм-рок сияқты. Глэм-рок сияқты емес. Дәл солай. All I Need клипінде 91-ды қай мембер қызыл қара түсті костюмде төбе көрсетеді? Эйс. Бәрекелді. Қай жылы алғаш рет топтамаңызды таныстырдыңыз? 2014. Бәрекелді. Сұрақтың барлығына дерлік дұрыс жауап бердіңіз. Бағдарламамыз тамаша басталды. Әрі қарай сұхбатымызды студияда жалғастырамыз. Мархабат, төрлетіңіз. Рахмет көп. Бибота, сені студиямыздың төрінен көргенімізге өте қуаныштымыз. Өте әдемі отырсың. Қалғоткен жынды екен, не болса да. Көңілге қалай? Күшті, керемет. Бибота, енді кезінде жас дизайнерлер байқауына қатысып, ең алғаш Қазақстан Fashion Week 2014-те топтамасын ұсынғаның есімізде, яғни сән әлеміне солай келдің. Сол сәтте саған Алекс Джен көмектескені рас па? Иә. Қалай болды? Бұл байқауға бір 1000 адам қатысқан шығар. Сон 19 жасымда болдым, қатыстым, 11 финалистің арасында өттім. Мәссаған. Сол топтама жасауға бір 20 күнде берді, сол жасадық. Бәріне ұнады, бәрі айтқан сен ұтасың деп. Бірақ өкінішке орай жеңіс менікі болған жоқ. Содан сол конкурс біткеннен кейін өз-өзімді ұстай алмай жыладым. Енді бірінші рет қой. Өте конкурстарға көп қатысам, және көбінесе жеңетімін де, осы жолда сенімді болғам жеңемді, бірақ өкінішке орай ойымнан шықпады. Сол жылап жатқанда Алексей келді, сен үлкен молодецсің, мен саған... Болашағың зор. Да, болашағың зор. Білмеймін, жүрейін ой басқа, мен ойым басқа, мен сенен жақсы дизайнер шығады деп. Көріп тұрмын дейді, сондықтан мен саған грант берем деді. Ақсыз түрде Қазақстан сән апталығына келешілік қатысасын деді. Жаңағы айтқан сән апталықтан кейін сен 91-мен жұмыс істей бастадың. Бәріне қызық, 91-ліктермен серіктестік қалай басталды? Осы 2015 жылы көрген болатын. Кейін маған досым айтты, сен неге олармен жұмыс істеп көрмейсің, сен дизайнерсің, мүмкін оларға істейсің керек сияқты. Досым көмектесті, звондады, вот, я менеджер Бибота деп. Молодец, иә. Бірге жұмыс істейік, көрейік деп, сол келдім, бүкіл эскиздарымды бәрін алып келдім, Ерболатаға көрсеттім, ұнады. Айтып, жұмыс істеп көрейік деп, содан басталып кетті бәрі. Енді ол кезде 91 тобының атағы асқақтап тұрған кез ғой. Жангүйерлер саған да бір маза бермеген шығар. Я басында... Иглс-дар. Я Иглс басында прям ажиотаж болды үлкен. Жанкерлер барлығы маған инстаграмда жазып, қосылып, қандайсыз кереметсіз деп, фотоға түсіп далада... 91-ның фанатымын деп айтыласыз ба қазір кітапы? Я. Енді жақын дос болып кеттік, ағаларым сияқты. Ең басты шығармашылықтарын өте қатты ұнатамын. Өздерін дос ретінде жақсы көрем. Енді Иглс-дың желіде жазып сұрақ қойып жататын кездер бола ма? Иә, болады.
көбінесе сыйлық алар алдында, туған күнге, белгілі бір мейрамдарға. Қалай олайсыз, сұрап көресіз ба, деп. Осы танымалылығы үшін желде алаяқтарға тап болған кездеріңіз болып бет? Я, мен взлом болған, парақшанда бір 30-40 мың подписчигім болған, бір 3-4 жыл бұрын. Қайтар алған жоқсың? Жоқ, қайтар алмадым. Бірақ жаздым, ақша төлейін деп, бірақ жауап бермеді. Бекер сұрап отырған жоқ, себебі күні кеше Қайрат Нұртас алаяқтардың құрбаны атанғанын айтты. Бәз біреулер хитменнің фотосын қолданып, Қайраттың атынан өтірік ұтыс ойнатқандай болып, жанкүйерлерінен ақша алып жүр екен. Өкінішке қарай мұндай жағдайлар соңғы кездері жиілеп кетті. Көрермен қауымға абай болыңыздар дейміз. Ал Қайрат Нұртастан өзге алаяқтар тағы кімнің атынан арам пиғылын жүзеге асырып жүр? Толығырақ келесі сюжетте. Қайрат Нұртас сынды виртуалды ұрылар құрығына Тәуекел Мүслімнің жары да түскен еді. Желі қарақшылары Махаббаттың 177 мың фолловері бар парақшасын бозып, жұрттан анасының отасына ақша аударуын өтінген. Көп ұзамай актер сүйіктісінің аккаунтын хакерлердің көмегімен қайтарып алды. Әріптестері арасында дәл осында жағымсыз жағдайдың жиілегенін байқаған экс-жайрандық Фариза Ескермес алаяқтарды заңды түрде жазалағанын қалайды. Енді атың шыққан адам болғаннан кейін, инстаграмда біраз оқырмандарың болғаннан кейін, сенің жаңағы парақшаңды басқа адамдар алып, елден ақша жинаса, ол білмеймін енді, ол кәдімгі оған заңды түрде штраф қою керек шығар мүмкін, ол адамдар тауып алып. Бір нәрсе істеу керек, ондай ол дұрыс емес. Кезінде алаяқтар Асылхан Төлеповті де айналып өтпеген екен. Осыдан бірнеше жыл бұрын инстаграм парақшасынан айырылып қалған актер бүгінде жаңа аккаунтында белсенді. Амалдың жоқтығынан интернетсіз жүруге етім үйреніп еді дейді ол. Негізі уақытын бәрін алатысы инстаграм сияқты негізі бар ғой. Сол кезде бұзып тастағанда бір жарым айда жүрдім. 3-4 күнде жүресің интернетке кірмей ақ не сияқты. Оған да үйренуге болатын сияқты. Асылханмен ұқсас жағдайға тап болған Рамазан Амантай бұрынғы парақшасын әлі де қимай жүр. Менің 30 мыңнан аса шынайы оқырманым өзіме 3 миллиондай болып көрінетін дейді ол. Бүгінде актер алаяқтардың құрығына түспес үшін парақшасымен айналысатын арнайы адамды жалдап қойған. Мен бірінші парақшам зұлыммен кетті. Екінші қазір парақша, өз жүргізіп жатқан парақшам өзімнің қолымда, ол енді толық қорғалған, ол парақшамен айналысып жатқан адам бар. Ол енді менің осы өнер жолындағы жолым басталғаннан бастап, өзімнің шынайы көрермендерім жиналған парақша, өзіме ыстық парақша тұғын, бірақ енді амал жоқ. Еске салсақ, актер Ерік Хамидуллаев та осыдан бір ай бұрын алаяқтар кесірінен 200 мыңға жоқ фолловер бар аккаунтынан айырылып қалғанды. Алайда Ерік бүгін ресми парақшасын қайтарып алғанын қуана мәлімдеді. Саған 91-ның образдарына қатысты желіде хейт жазғандар болды ма? Болды, иә. Мына жер бізге ұнамай тұр. Неге бомждар сияқты киінеді? Кейбіреулер трендтер түсінбейді де қазір, мысалға, американдық бәрі осында кеңетекті, кең, оверсайз киеді ғой. Жалпы 91-ге образ таңдағанда неге жүгінесің? Қай жерден шабыт аласың? Мен өзім батыстан, трендтерден өте көп коллекция қараймын, жақсы өрем, сондан шабыт аламын. Клиптарға келсек, ол режиссермен талқыланады, оператор, режиссер олар өз көзқарастарын айтады. Примерно референс көрсетеді, осындай болу керек, осындай цветте. Мысалы, маған мына киім ұнамайды, мен бұны кимеймін деген кездер болды ма? Болған. Ондай кезде не істейсің? Киеді. Жігіттердің ішінде қайсысы кірпияс? Иә. Кейімге жоғары талғанмен қарай. Эйзи болған. Эйзи болған. Ал қазір? Қазір жоқ, барлығы жақсы. Жігіттердің образында әйгілі брендтердің үлгілері бар ма? Мәселен, Dior, Gucci, Prada дегендей. Calvin Klein көбінесе аламыз. Diesel, Calvin Klein, Tommy Hilfiger. Ал 91 тобының продюсері Ерболат Беделхан Мырза образ дайындағанда қаржы жағынан қандай да бір шектеу қоя ма? Клип кезінде, бірақ айтасын, ағай, осылай шығады, сен жарайды дейді. Шамамен, бір жігітке қанша ақша қаражат кетеді? 300-400 мыңнан жоғары шығар.
қазіргі сәтте желі қолданушылары Димаш Құдайбергеннің жаңа образын қызу талқылауда. Иесі күні кеше Golden клипінің тизерін ұсынған еді. Дәл қазір соны тамашалайық, сосын сұхбатымызды жалғастырамыз. Унады, негізінде тизер, я тизер унады өзінің. Ерекше, я? Сондай, я ерекшелік. Бұған дейін ондай клип болмаған. Көбінесе ол классика, сондай костюммен жүрет. Мен ойымша осы клипте образ жақсы болады. Негізінен, стилист ретінде Димаштың киім үлгілеріне өзің баға беріп кетсең, сен оның стилисті болсаң, қалай киіндірер едің? Немесе қазіргі образдар ұнаймаса? Көптеген клиптерде, осы шетелде жүргенде образдар жақсы, классиканы ұстанады. Көптеген брендтік киімдерді көреміз үстінен. I'm Singer байқауында Димаштың сахналық образдары өте ерекше болды. Көпшілік Димаштың әлемге танылуына оның әсем дауысымен қатар қытайлық стилистердің септігі тиді деп жатады. Бұл пікірмен келісесің бе? Мен ойымша, иә. Қазақстанда жүргенде бұл байқауға дейін мүлдем басқа болған. Осындай шашы ұзындау, тоже классика киген, өте қатты өзгертіп жіберді. Стиль адамды, киім адамды өте қатты өзгертеді. Қанша жыл бұрын ол I'm Singer-ге қатысқанда, ол Қазақстаннан келген олимпиада кезінде оның менеджері танысым болған, таныс арқылы кездесейікші, мен сыйлығым бар деп сол айтты, кел. Кешке сол кездестім, сыйлығымды бердім. Кездестің? Иә, сол киіммен ол кейін аэропортқа барды. Кейін заказдар кетті, бәрі тапсырыс беріп сол киімге. Мәссаған. Иә, кейін бірнеше рет киім сыйлағам, ол киіп жүрді сол арқылы. Не сыйладың? Кофта ма? Кофта сыйлағам, свитшот. Кейін қандай бір жазумен, иә? Иә, жазумен. Кейін шапан оюлармен. Осы концертке ма, бір жаққа қонаққа барғанда киген, бір сұхбатта Қытайдың сұхбатында келген. 91-нан бөлек сенің біраз жұлдыздармен жұмыс істегеніңді білемін, соларды атап өтсең өзі. Сиситай, Қуандық Рахымға тіккен көп, бірақ оны инстаграмда көрсетпен. Олар өздері жүгінеді, иә? Иә, Ұлы Тауға тіккен. Маған стилист болшы деп танымалдар жиі ұсыныс тастай ма? Көбінесе киімге заказ береді, белгілі бір концертке. Онда кезде тігіп бересің. Ол кезде Ерболат не деп айтады? Бұрында шектеулік қойған, басқа жұлдыздармен жұмыс істемейсің деп, бірақ кейін рұқсат берді. Әңгімемізді үзе тұрайық, себебі бізде қазір жарнама уақыты, бірақ құрметті көрермен, арнамыздан ауыспаймыз. Біз жалғастырамыз. Назарларыңызда Ревеню және студиямызда қонақта жұлдызды стилист, танымал дизайнер Бибота. Бибота, туындыларыңа шетелдіктер қызыққан сәттер болды ма? Иә. Кімдер? Шетелден жай қарапайым адамдар жазады. Өнер адамдар емес. Жазады, Америкадан, Англиядан жазған, worldwide shipping, посылка бар ма деп, жіберестер ма Америкаға деп. Жібердің бе? Бар ма емес? Жіберген, бірақ қымбат шығады жіберу, бірақ жіберген. Көбінесе осы шетелге кететін адамдар алып кетеді. Ал өнер адамдарының арасынан? Бір жай болған, менің досым өзі Қытайда оқиды. Бір Леди Гаганың стилисіне жазған, 16 жылыма инстаграмына жазған, менің жұмыстарым жіберген. Бұл мен қазақстандық дизайнер, қызықтырамасызды деген сияқты. Достарымның арқасында, иә. Сол жазды, жауап берді. Иә, бізге қызық, топтамады, мына-мына киімдер ұнады, осын жіберіңіздер деп. Адресін бәрін жазып жіберген. Анара, осы орайда отандасымыз Абзал Исабековті де атап өткен жөн болатын шығар. Жас дизайнер әлемге әйгілі Луи Витон, Селин сән үйлерімен жұмыс жасаған болатын. Жалпы өзің шығармашылығыңды шетелде жалғастыруға қалай қарайсың? Әрине барушы едім. Әрине. Бірақ енді жұмысшыларым бәрі жұмыс осы жақта болғаннан кейін шетелге кету деген аса қызығушылық жоқ, бірақ бренд ретінде шығу жоспарда бар. Керемет. Бибота, білетін шығарсың, қазіргі сәтте Париж ерлер сән апталығы диджитал форматта өтіп жатыр. Жалпы тамашаладың ба, өзің көрдің ба?
Я бірнешелерін көргем. Мен көбінесе бірақ Vogue сайтынан, фотодан қараймын, видеодан емес. Бірақ көргенім болған. Күшті. Париж Мэнс Фэшн Уикте ерекшелене білгендердің бірі Луи Витон болды. Бейне ролик арқылы топтамасын таныстырған әйгілі бренд әлемнің сән сыншыларының өзін таңғалтқандай. Бұл туралы толығырақ келесі сюжетте. Вирджилу Абло Луи Витонның кезекті көрсетілімін тағы бір перформансқа айналдырғандай. Жаңашылдыққа жаны құмар дизайнер ыстығы басылмаған топтамасын 15 минуттық ерек видеоға топтастырғанды. Диджитал форматта ұсынылған тұсаукесер фэшн сыншыларының өзін таңғалтқандай. Фильмнің кадрлары Швейцариядан басталып, сахнада жалғасады. Бұл жолы сән үй Джеймс Болдуиннің «Strange in the Village» эссесінің тақырыбын ту еткен. Қара нәсілділер, асыққан адамдар, үлгілердегі турист әлде әнші. Бір уақытта бір жерде жазулары, зәулім ғимараттар, принтері. Қысқасы автор бір видеода бірнеше мәселені көтергісі келгендей. Сау кесілген үлгілерге келер болсақ, коллекциядан ер азаматтар керегін табар анық. Тренч пен бомбер, смокинг пен джинсы, тоқылған джемперлер, тіпті топтамада белдемшелер де бар. Ал модельдердің қолына ұстаған сөмкелері еріксіз ел назарын өзіне аударды. Әсіресе күміс түсті кейс келер маусымның трендіне айналары сөзсіз. Вау, қандай күшті. Бибота, осы байқап қарасам, қазіргі таңда унисекс үлгілер жаппай трендке айналғандай. Нантиуанның гардеробында ондай образдар бар ма? Я әрине көп. Көбінесе қазір қыздар тіпті ерлердің магазиндерінен ала береді киімдерді, әсіресе осы үлкен оверсайз пиджактарды сол жақтан. Ал ерлер ше? Сен аласың ба 91-ға әйелдер бутигіне барып мысалы? Бірнеше рет болған. Бірақ осындай бір қарағаннан қатты әйелдердікіне білінбейді. Унисекс болғаннан кейін оны жігіттер білетін бе еді өздері? Ал сенің гардеробыңда Луи Витон, Диор сынды әйгілі брендтердің үлгілері бар ма? Жоқ, олардікі жоқ, бірақ Келвин Клайн, Дизель сүйікті нелерім бар. Балинсиагадан бар, тағы Прада ма, сол сыйлық берген аяқ киім. Бағалы брендтердің киімдері гардеробта болуы немесе болмау адамның дәрежесінің көрсеткіші деп айта аласың ба? Мүмкін, енді әр адам өзін қалай ұстанғысы келеді, солай киінеді ғой. Егер де оған осындай бір күшті керемет сезім берсе, бір статус өзі қалай өзін сезінеді. Іштей. Уверенность дейді ғой, сол киім, мысалы қымбат киім сатып алсаң, сен білесің ол қымбат екен, және өзінді басқаша сезінесің. Ал жалпы бренд құмарлар туралы ойың, енді брендомания деп айтып жатады ғой, сол туралы не дейсің? Адам кейде қатты беріліп кетеді? Иә, қатты беріліп кетеді, сондайлар бар. Білмеймін, өзім жеке басым ондайға берілген емеспін, білмеймін қандай сезім екен. Отандық әртістері талғаммен киіндіріп, ең сәнді атануына септігіңді тигізіп жүрсең де, киімге келгенде өзің тым қарапайымсың. Байқағаным, көбінесе қара түсті киімдер киіп жүресің. Неліктен? Білмеймін, өзім асығатты, ашық түсті ұнатпаймын. Сдержанность, минимализм жақсы көрем. Біздің Анара шопоголик. Өйткені үйінде папасынан да біраз ұрыс естіген кездері болған, өйткені үйінде киім қоятын жер жоқ. Ал сен өзің шопоголикпін дей аласың ба? Асағатты емес. Мен білмеймін, магазинге, осы дүкендерге барғанда өзіме ұнайтын киімдер таба алмаймын да. Білмеймін неге, сол өзіме өзім тіктіртіп аламын. Өзімдікі киім, өзімдікі? Өзімдікі. Қолайшы, барлығы? Колготкидан басқа, аяқ киімнен басқа. Күшті. Сол. Мен негізім оны жәйден жәй сұрап отырған жоқпын. Себебі шоу-бизнес өкілдер арасынан қолына ақша түссе, оны бірден киімге жарататын жұлдыздар жетерлік. Мәселен, Жахан Отарғалиев пен Балжан Бидаш бұл әдетімізден арыла алмай ақ қойдық дейді. Толығырақ келесі сюжетте. Өз
өздерін шапоголик санайтындардың бірі Жахан мен Балжан. Жұлдызды жып киім десе, ішкен асын жерге қояды екен. Махаббат хикаялары Стамбулда басталған қос ғашық Түркияда уақытының көп бөлігін түкен аралаумен өткізгенін айтады. Бұл біздің отбасымыздың қазір уже ең слабый жері осы. Еткен біз Стамбулда жүрген кезде, екі күнде бір барып, новый бірден алып көтінеді қысымызге. Ноқшы сияқты. Жаханды мүлде ондай де ойламадым. Мен сондай мо десем, бұл менің өткен екен. Да соған қатты қуанып кетті. Жаханның жан досы Әйкерім Қалмұратова да ең сәнді болуы үшін қаржысын аямайды екен. Актриса тіпті шопинг жасаймын деп ақшасының бәрін құртқан кездерін еске алады. Қолым ақша түссе болды, магазинге жүгірем. Шынымен де. Бір аптада 800 мың теңге құртқаным болған. Ол 2015 жылы. Сол уақытқа дейін жинап, өзім-өзі ән айтып та жүрдім, клип түсірем деп жүріп, болмай қалды. Халық алдында жүрген соң соған сай киіну керек дейді Михавая 8-1 ұжыма. Ашық жарқын образдармен көзге түскен жігіттер күнделікті өмірде де сәнді болып жүруді құп көреді. Араларымызда ең көп жақсы киінетін бізде қанай ғой. Любой нәрсе бірдеме кисе, соған үйлесіп. Ауылдағы кәдімгі ана малжай қайтын киімді бейді қанайға бейді бере салсаң. Кип модный, он мне дорогой. Кого ваша хлопканда инде? Кого кушаем? Катрутат мнакси, мне. А бизди кунди жакай солай, а синде калай жакай. Бота инде маман ретдейче. Отанда гунир уюкулдире шинен кимде йин сенде деп санайсын. Бәрін бақлай бермейм, өкінішке орай. Көзіңе түскен. 91 Және де дәл қазіргі уақытта біздің қазақ жігіттері өте күшті киініп жүр. Қайрат Нұртас мысалы өте жақсы киінеді. Өте көп брендтер байқалады. Санжар Мадиев, иә. Нұрболат Абдуллиннің өзі қазір өте бренд киімдеріне. Оны мен де бақылап отырам негізінде, иә, әр киімін. Солай. Ойланып болдық па? Мен сұрады болдым ғой. Иә, мен сізбен толықта келісемін. Бұл толықта келісемін, иә. Толыққандай болдық қой. Мен де толықта келісемін қошқа. Енді бағандан бері бренд құмарлар деп жатырмыз ғой, соның арасына Ерке Есмаханды қосуға боламын. Инстасын ашып қарасаң, Gucci, Dior, Prada сынды жазуы бар үлгідегі Еркені көресің. Дәл осылай киіну тренд пе? Мен я көргем Инстаграмым, бірақ жазылмағаным Ерке Есмаханға. Кейбір образдар ұнады. Мысалы қандай киімдері? Қай образдары? Так. Прада курткасын киіп тұрған, астында джинсы ма, сондай куртка, сондай бомбер сияқты, жакет сияқты, бірақ осы синтепонмен сондай қалын, сол күшті. Енді 2021 жылдың трендтері туралы айтып кетсең, көрерменмен, фэшн кеңестеріңмен бөліссең. 21 жылы ол минимализм сол, оверсайз стилде, спорт шик. Смарт кэжуал және спорт кэжуал. Көбіне спортқа адамға ыңғайлы осы карантиннен кейін көбінесі қалған өзгерді. Я мен көзгеріп кеттім, көп спорт киімдері қазір. Көбінесе осы өзіне ыңғайлы киінгісі келеді де. Свитшот, худи, осы бест тренд. Күшті, керемет. Біз сенің кеңесіңді қолданамыз, иә, Нұрсұлтан? Иә, өте жақсы, ашық, көңілді сұхбат. Сонымен қатар танымдық әңгіме болды. Уақыт бөліп келгеніңе Бибота, рахмет. Сіздерге қуанышты хабарлар өте көп болсын. Саған табыс тілейміз. Бүкіл әлемге әйгілі дизайнер болшыңызге. Айтқандарыңыз келсін. Ал құрметті көрермен, біз өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамыз. Ревю Ньюспен бірге болдыңыздар. Амандықта жүздескенше.